Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланысты одан әрі нығайту мақсатында аймақаралық ынтымақтастық форумы ұйымдастырылмақ. Оған еліміздің 16 облысы мен көрші мемлекеттің 14 өңір әкімшілігі және 2 мемлекеттің іскер қауымы қатысады. Бұл бауырлас елдердің ынтымағын одан әрі нығайтады дейді Өзбекстан сауда өнеркәсіп палатасының өкілі. Форумда стратегиялық әріптестік мемлекеттер арасындағы шекараға жақын орналасқан аудандардың өзара қарым-қатынасы, аймақаралық серіктестікті нығайту мәселелеріне баса мән берілмек. Сонымен бірге әр өңірдің инвестициялық мүмкіндіктері мен еркін экономикалық аймақтары таныстырылмақ. Қазірдің өзінде Өзбекстанда қазақ кәсіпкерлерінің қаржыландыруымен 260 бірлескен кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Өзара ынтымақтастық байланыстың арқасында екі ел арасындағы тауар айналымы 2 миллиард ақш долларынан асқан. Барлық саладағы көрсеткіш 30%-ға артыпты. Алдағы жылдары бұл көрсеткіш еселенеді дейді мамандар. Между Республика Казахстан и Республика Узбекистан. Қазақстан мен Өзбекстан республикалар арасында бұған дейін жоғарғы деңгейде ұйымдастырылған форум негізінде екі елдің президенті 1,2 миллиард ақш долларынан асатын экспорттық бағыттағы келісім шарттарға қол қойған еді. Бүгінгі күні оларды іске асыру және одан әрі мониторинг жүргізу жұмыстары атқарылып жүр.